Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Мақсат Болатұлы, суд аудармашы Әсем Жомартқызы. Алда көретіндеріңіз. Нұр Отан партиясы Ақмола облыстық филиалы жанындағы жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңес және партиялық бақылау комиссиясының отырысы өтті. Өрлеу біліктілікті арттыру институтында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудағы педагогикалық қызметкерлердің рөлі тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Абай Мырзахметов атындағы университет студенттеріне ЕГОВ кезет порталының тиімді тұстары түсіндірілді. Нұрсұлтан Назарбаев Польша республикасының президенті Анджей Дудамен кездесті. Мемлекет басшысы әңгіме барысында Анджей Дуданы Польшаның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретіндегі қызметінің басталуымен құттықтады. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан мен Польшаның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі жұмысындағы ұстанымдарының ұқсастығын атап өтті. Біздің ой пікірімізбен Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі жұмыс бағытымыздың ұқсас екеніне қуаныштымын. Менің Варшаваға сапарым және сіздің өткен жылға Астанаға сапарыңыз әлі есімде. Мұндай кездесулер бізді әрі елдерімізді жақындата түседі, деді Қазақстан президенті. Қауіпсіздік кеңесінің жиынынан соң президент Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришпен кездесті. Әңгімелесу алдында Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымының құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Кездесу барысында тараптар Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалығымен байланысты өзекті мәселелер талқылады. Хабарым жалғастырамыз. Антиядролық келісім шартты бұзған елге қатаң шара қолдану тиіс. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде өткен жаппай қырып жоятын қаруды таратпау сенім шаралары жиында мемлекет басшысы осындай ұсыныс жасады. Нұрсұлтан Назарбаев әлем елдерін ядролық қаруды таратпау жөніндегі күресті күшейтуге шақырды. Өйткені осы бастан нақты шаралар қолға алынбаса дүниежүзіне қауіп төнуі мүмкін. Елбасы ядролық державалар арасында өзара сенім болуы керектігін ерекше тоқталды. Сонда ғана бұл мәселе ретке қойылады, деді президент. Біріккен ұлттар ұйымы жер бетіндегі 200-ге тарта мемлекеттің басын қосқан әрі ұйым. Жаһандық саясаттағы беделі мықты. Құрамында 10-ға жуық ұйым тағы бар. Бір ғана қауіпсіздік кеңесінің өзі күллі әлемдегі тұрақтылықтың сақталуын қадағалайды. Осыдан бір жыл бұрын Қазақ елінің қауіпсіздік кеңеске тұрақты емес мүшелігі басталды. Былтырдан бері Қазақстанға бірнеше ауыр міндет жүктелді. Ауғанстан мәселесі, таяу шығыстағы терроризммен күрес және Африкадағы содырлар мәселесін реттеу. Бұл жауапты міндеттер көп ұзамай ретке келді. Қазақстан ауған халқына гуманитарлық көмек жіберді. Қара құрлық елдеріне қол ұшын созды. Сөйтіп қаңтарының бірінен бастап кеңеске төрағалық ете бастады. Бұл халықаралық қауымдастықтың Қазақстанға және оның бейбіт саясатына берген бағасы. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі қызметінің бірінші жылы өтті. Біз кеңестің күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді шешуге қатысты барысында барынша белсенді, конструктивті және әділ болуға тырыстық. Ауғанстан, Талибан, Илим, Даиш, Аль-Каида және Сомали, Эритрея жөніндегі комитеттерді басқара отырып, олардың жемісті қызмет етуіне өз үлесімізді қосып келеміз. Кеңестің барлық мүше мемлекеттеріне берік ынтымақтастық үшін ризашылығымды білдіремін. Мемлекет басшысы қатысқан жиын Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің төрағалығы барысындағы негізгі шара, өйткені отырыстың тақырыбы күллі әлемге өзекті. Жаппай қырып жоятын қаруды таратпау сенім шаралары. Нұрсұлтан Назарбаев әлемде бейбітшілік орнатып жекелеген елдер арасындағы текетіресті тоқтату керектігін баса айтты. Ол үшін алып мемлекеттердің байланысы өзара сенімге негізделуі тиіс. Ядролық державалар арасындағы жағдай шиеленіскен сайын адамзатқа қауіп төнуі әбден мүмкін. Қазақстанның ядролық қарусыз жолы өзге елдерге үлгі әрі тәжірибе тұрғысынан көмек болар еді. Біз тәуелсіз ел болып мемлекеттігімізді нығайттық және ядролық қарудан бас тарттық. Сол арқылы халықаралық беделімізді арттырып, ядролық державалардан шабуыл жасамау кепілдігін алдық. Осы ретте Солтүстік Корея елінің басшылығын біздің жолымызбен жүруге шақырамыз.
Солтүстік Кореяның ядролық сынақтары жаппай қырып жоятын қаруды иемденгісі келетін өзге елдерді осындай қадамға итермелеуі мүмкін. Сондықтан мемлекет басшысы бұл ретте антиядролық келісімді бұзған елдерге санкция қолдануды ұсынды. Қауіпсіздік кеңесі оны арнайы резолюциямен бекітуі тиіс, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Можно применить и в вопросе регулирования ядерной проблемы Северной Кореи. Корей түбегіндегі қазіргі оқиғалар баршамызды алаңдатады. Мүдделі тараптарды Солтүстік Корея мәселесін жылдам әрі конструктивті жолмен шешуге шақырамыз. Өзара сенімді қалыптастыру үшін арнай талап бар. Ядролық бестік Корей Халық Демократиялық Республикасының қауіпсіздігіне кепілдік беруі керек. Пхеньянның келіссөз үстеліне оралуын жақтаймыз. Қажет болған жағдайда Қазақстан мүдделі тараптар үшін келіссөз алаңын ұсынуға дайын. Жаппай қырып жоятын қаруы бар елдердің саны артқан сайын химиялық, биологиялық қарулардың теріс пиғылды ұйымдардың қолына өтіп кетуі әбден мүмкін. Ал бұл әлем үшін қауіпті. Мною было выдвинуто предложение создания... Ядролық қарудың таралуымен күрес жүргізудегі бірден бір жолы жаппай қырып жоятын қарудан азат аймақтар құру. Әсіресе бұл таяу шығыс үшін өзекті. Сондықтан осы бағыттағы жұмыстарды күшейтуді ұсынамын. Бүгінде ғылыми жетістіктерді пайдаланып, жанталаса қаруланудың жаңа толқынын туындау қаупі бар. Осыған орай халықаралық қоғамдастық жаңа әскери және ақпараттық технологиялардың жасалуы мен таралуына бақылауды күшейтуге тиіс. Бұл мәселелер Біріккен ұлттар ұйымының арнайы отырысында қаралуға лайық деп ойлаймын. Ірі державалар ядросыз қарудан азат әлем құру үшін өздері көпке үлгі көрсетуі тиіс, деді президент. Бірақ бұл өзге елдер сырт қалып ештеңеге ықпал ете алмайды дегенді білдірмейді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деген ұранды алға тартып, әлем елдері бірігіп күрес жүргізуі тиіс. Можно предупредить. Біз халықаралық құқық үстемдігіне негізделген қауіпсіз әлем мен әділетті әлемдік тәртіпке бірлесе қол жеткізуіміз керек. Бұл істе Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің рөлі зор және оған тарихи миссия жүктелетіні де сөзсіз. Адамзат 21-ші ғасырда жаппай қырып жоятын қарудан азат әлем құру үшін лайықты жолдан өте алады деп сенемін. Әлемдік қоғамдастықтың тәжірибесі, ерік жігері мен ақыл парасаты планетамыздың жаһандық апатқа ұшырауына жол бермейді деп сенемін. Қауіпсіздік кеңестегі жиыннан кейін мемлекет басшысы ақшқа жасаған сапарын қорытындылады. Қазақстандық және шетелдік ақпарат құралдарының өкілдеріне баспасөз мәслихатын ұйымдастырды. Біріккен ұлттар ұйымында өткен жиынның маңыздылығын атап өтті. Ядролық қарудан бас тартпағанда Қазақстанның қандай күй кешетінін айтты. Мы осознанно отказались. Ядролық держава болғанымызда Солтүстік Корея сияқты болар едік. АҚШ, Ресей және Қытайдан кейінгі әлемдегі төртінші ядролық арсеналдан саналы түрде бас тарттық. Бізде 1100 оқтұмсық Америка Құрама Штаттарының территориясына дейін жете алатын 110 дана СС-18 зымыран болды. Сол кезде оларды қалдырып ядролық державаға айналу барлығын қорқыту төңірегінде көптеген пікірталас болды. Дегенмен халық менің шешімімі қолдау көрсетті және біз дұрыс жасадық. Тарих үшін 26 жыл қас қағым сәт. Осы жылдардың ішінде Қазақстан айтарлықтай табыстарға жетті. Соның бірден бір дәлелі Нью-Йорктағы саяси жиын. Мемлекет басшысы беделді ұйымда өткен басқосуға төрағалық еткенде толқығанын жасырмады. Әр уақытта осындай кезеңдерде менің есімде ылғи халқымыз тұрады, қазағымыз. Қазақ деген халқымызсы, мына қазақтар біз қалқиып өшеді отырмаса дейді. Польшаның өзінің президенті бар, орыстың өзінікі бар, немістік өзі бар. Халқымыз, халқымыздың ауыз бірлігі, халқымыздың алдыға қарай ұмтылуы, жаңалыққа деген, жақсылыққа деген елдің ішіндегі ауыз бірлігі осындай алып келеді. Арқаңда сондай халық тұрған кезде ештемеден саспай жұмыс істейсің. Әрине, жаңағы жерде отырғанда толқисың, көресің, қай кезде қазақтың баласы бүкіл әлемге осы жерден ақыл айтып отыр, мына жерде отыр. Бүкіл әлем, дүние жүзі 200 мемлекет бар. 200 мемлекеттің ішінде осы қауіпсіздік кеңесін басқарғандар көп емес. 70-80-і жақындағанда жоқ әлі. Біз өңірден ең бірінші болып осындай дәрежеге жеттік. Өзіміздің көңілімізді айтып қана қоймай, сөзімізді өткізіп келе жатырмыз. Елбасы Қазақстан халқына жолдауында ел дамуының өзегіне айналуы тиіс 10 стратегиялық міндетті айқындады. Олардың бірегейі білім сапасын арттыру болмақ. Бұл мақсатқа қол жеткізу жолында қазақстандық
озық білім беру жүйесін қалыптастыру қажет. Білім бағдарламаларының басты ерекшелігі тұрақты және ғылыми негіздерді игеру мүмкіндігін ұсынуы болуы тиіс. Мемлекет басшысы әсіресе жаратылыстану және математикалық бағыттағы білім беру сапасына көп көңіл бөлу қажеттігін ескертті. Бұл орайда педагогтардың біліктілігін арттыру тетіктері басты назарға алынады. Послание президента. Елбасы жолдауында ұстаздар қауымына көп көңіл бөлінгені қуантады. Біздер білім берудің жаңартылған мазмұны бағытында көп жұмыс жүргізудеміз. Менің ойымша мұғалімдік қызмет тиісті деңгейде жоғары бағаланатын болады. Білім беру саласы жастардың тәлімімен тығыз байланыста қарастырылуы керек. Жастар ел ертеңі, яғни олар әлемді ғылым білімді игеруге, өз бәсекелестік қабілетінің артуына арқа сүйеуі тиіс. Несомненно, что ежегодное послание президента. Елбасының жыл сайынғы жолдауы әрқашан болашақтың бағдарын айқындап нақты тапсырмалар жүктейді. Жолдау арқылы үкімет жұмысының қоғам дамуының бағдары айқындалады. Қазір жастардың алдында үлкен міндеттер тұр. Бірінші кезекте олар біздің қоғамға өз үлесін қоса білуі тиіс. Бұл ретте жастардың білімізденуі, шет тілдерін меңгеру маңызды. Бүгінгі таңда елбасы жолдауын жүзеге асыруға бағытталған жұмыстар қолға алынды. Ал білім беру саласын жаңғырту еліміздің даму жолындағы бірегей жетістігі болмақ. Ауғанбек Манарбекұлы, Юрий Абельденко, Василий Бережников, Көкшақ қарады. Ұлттың табысты әрі бәсекеге қабілетті болуы үшін экономика мен саяси жүйедегі реформалар жеткіліксіз. Сондықтан елбасы өзінің бағдарламалық мақаласында қоғамдық сананы жаңғырту қажеттігін ұсынады. Яғни сананы жаңғырту ұлттық болмыстан, ұлттық кодтан айырылып қалмай, оны әлемдік құндылықтармен үйлестіріп, Қазақстанның игілігіне жарату дейді. Болашаққа бағдар жасап, рухани жаңғыру жолын ұстанған елбасы тағы бір мәрте өзінің көрегендігін көрсетіп отыр. Ол бағдарламалық мақаласында бір тұтас ұлт болу үшін болашаққа қалай қадам басатынын, және бұқаралық сананы қалай өзгертетіні жөнінде алысты болжайтын көзқарастарымен бөліседі. Рухани жаңғыру мен жаңаруда білім берудің маңызы зор. Өйткені ұлттық ерекшеліктерімізді сақтай отырып, әлемде болып жатқан жаңалықтарды қабылдай білу маңызды. Президент бұған дейінгі стратегиялық құжаттарында саяси және экономикалық реформалар жайында айтқан болатын. Ал осы жолғы рухани жаңғырудың ұсынған мақаласы арқылы ол атадан мұра болып қалған салт-дәстүрімізді, мәдениетіміз бен тарихымызды жаңғырту қажет дейді. Мен бұл ойды толығымен қолдаймын. Өйткені өткенін ұмытқан халықтың болашағы бұлыңғыр болады. Қазақстан бүгінде білім беру саласына бюджеттің қыруар қаржысын жұмсаған әлемдегі алдыңғы қатарлы елдер қатарында. Өйткені бәсекеге қабілеттілік біліммен өлшенеді. Ол үшін ағылшын тілін білу қажет. Бұл бүгінгі жаһандану заманының талабы. Я учусь в университете. Біздің университет көп тілдік бағдарламасы бойынша жұмыс істейді. Соның арқасында қазір үш тілді де жетік білеміз. Яғни мемлекеттік тіл мен орыс және ағылшын тілдері. Кейбір сабақтар таза ағылшын тілінде өтеді. Бұл біздің жарқын болашағымыз үшін өте маңызды және қажет дүние. Сондықтан мен елбасының бәсекеге қабілеттік, бұл ең біріншіден білімді ұлт деген сөзімен толық келісемін. Әрбір азамат рухани жаңғыруға ұмтылу қажет. Өйткені қоғамдық сананы өзгерту үшін әр азаматтың санасы өзгеру қажет. Бибінұр Амырханқызы, Әсел Тұраров, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақмола облыстық Нұр Отан партиясы жанындағы жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңес және партиялық бақылау комиссиясының отырысы өтті. Күн тәртібінде елбасының Қазақстан халқына жолдауының 9-шы бағыты, яғни заң үстемдігі мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізу шаралары туралы мәселе қаралды. Сондай-ақ Көкшетау қаласындағы студент жастар мен әділет саласында жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастырудың бүгінгі жай-күйі талқыланды. Жастар арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру мемлекеттік саясаттың басты бағыты екендігін атап өткен абзал. Бүгінгі күні облыс орталығындағы студент жастардың ұзын саны 25 мыңға жуықтайды. Сыбайлас жемқорлықпен күрес тақырыбына арналған тәрбиелік іс-шаралар үнемі ұйымдастырылып тұрады. Бұрынғы жылдармен салыстырғанда жемқорлық деңгейі айтарлықтай төмендегені байқалады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресу ісінде прокуратура қызметкерлері сүбелі үлес қосып келеді. Құқықтық статистика басқармасы өкілдерінің айтуынша тұтастай алғанда аймақта көз қысты, бармақ бастылық дерегі бір шама азайған.
За 2017 год по итогам. 2017 жылдың қорытындысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа байланысты 85 заң бұзушылық анықталды. 2016 жылы жылдың осы кезеңмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 46,8%-ға төмендеген. Яғни өткен жылы 160 заң бұзушылық есепке алынған. Жемқорлық жасаған тұлғаларға 31,800,000 теңге көлемінде айыппұл салынып, дүние мүлкі тәркіленді. Сондай-ақ бұл азаматтарды өмір бойы мемлекеттік қызмет саласында жұмыс істеу мүмкіндігінен айыру туралы шешім қабылданды. Облыстық Нұр Отан партиясы партиялық бақылау комиссиясының отырса, партияның аумақтық филиал басшылары орынбасарларының есебі тыңдалды. Олардың айтуынша, елбасының жыл сайынғы жолдауында атап көрсетілген мақсат міндеттер жергілікті жерде жүйелі түрде жүзеге асу үстінде. Ерболат Серікбай, Юрий Аберденко, Марат Ахметжанов, Көкші ақпарат. Аймақта шағын және орта кәсіпкерлік саласы қарқынды даму үстінде. Осы орайда облыстық кәсіпкерлер палатасы айтарлықтай табандылық танытып келеді. Ең бастысы, жеке кәсібін дөңгелетем деушілердің қатары мол. Биылғы жылы бизнес негіздері бойынша оқыту бағдарламасының тыңдаушылары 2 есеге артқан. Облыстық кәсіпкерлер палатасының негізгі жұмысы жергілікті жердегі шағын және орта кәсіпкерліктің дамуына қан жүгірту. Биылғы жылдан бастап жеке кәсіп бастаушылар үшін оқыту бағдарламасында ауыл шаруашылығымен қатар туризм, қоғамдық тасымалдау, тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу салаларына да айрықша назар аударыла бастады. Кәсіпкерлер палатасы бастамасымен облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы тарапынан жүн және тері өңдеу өнеркәсібі бойынша бизнес жобалар әзірлеу мәселесі қолдау тапқан. Бір жылдары тоқырап қалған Көкшетау фарфор зауытын жаңа технологиялар енгізе отырып қайта жандандыру жұмысы да алдағы жылы қолға алынды. Мы обучили 938. Өткен жылы өңірдің 5 ауданынан келген 938 адам бизнес бастау пилоттық жобасы аясында қысқа мерзімді оқу курсынан өтті. Олардың 146-сы 409 миллион теңге көлемінде жеке кәсібін ашуға несие рәсімдеді. Биылғы жылы бұл көрсеткіш 2 есеге артып отыр. Яғни 1976 адамды оқыту жоспарланған. Сондай-ақ бизнес негіздері бойынша оқу курстары әр ауданда жүргізілмек. Былтырғы және биылғы жылы оқу курсын аяқтаған кәсіп иелерін несиелендіруге 1,5 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастыру үшін бюджетке өтініш білдірдік. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында бастау бизнес жобасы жүйелі түрде жүзеге асырылып келе жатқанын атап өткен абзал. Бұл жұмыспен қамтылмаған тұрғындарды оқу курстарынан өткізіп, жеке кәсіптерін бастауға қолдау көрсетуді көздейді. Сонымен қатар аймақта кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі арнайы кеңес жұмыс істейді. Получается, что 300. Өткен 2017 жылы айтарлықтай оң нәтижелерге қол жеткізілді. Атап айтар болсақ, кәсіпкерлердің құқығын қорғау мәселелері бойынша ұзын саны 384 өтінім түсті. Аймақта кәсіпкерлер палатасының атсал соның арқасында жалпы сомасы 390 миллион теңге көлеміндегі меншікті құқық кәсіпкерлер пайдасына шешілді. Жер телімдерін игеру мен оған қажетті құжаттарды рәсімдеу кәсібиелерін жиі толғандыратын түйткілді мәселе. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасы жергілікті атқарушы органдармен бірлескен жұмыс жоспарын жасаған. Бұл өз кезегінде өзекті мәселелердің оң шешімін табуға ықпал етіп келеді. Ерболат Серікбай, Павел Соловьев, Көкші ақпарат. Жемқорлық мәселесі бүгінде қай салада болсын өзекті проблемалардың біріне айналып отыр. Елбасының жыл сайынғы жолдауында да жемқорлықпен күрес жүргізу мәселесі назардан тыс қалмайды. Осы орайда өрлеу педагогикалық қызметкердің біліктілігін арттыру институты мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаменті бірлесіп жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудағы педагогикалық қызметкерлердің рөлі тақырыбында дөңгелек үстел өткізді. Елбасы биылғы жолдауында жемқорлықпен күрес жүргізу және заңның үстемдігін қамтамасыз ету міндетін алға қояды. Соңғы 3 жылдың өзінде республикада 2,5 мыңнан астам адам жемқорлық үшін сотталған. Бұл аз көрсеткіш емес. Сондықтан да бүгінде қай салада болмасын жемқорлықтың алдын алу мәселесіне баса назар аудару қажеттігі туындап отыр. Өрлеу біліктілікті арттыру институты өткізген дөңгелек үстелдің де көздегені осы. Жиында негізінен білім беру саласында жемқорлықтың алдын алуға қатысты мәселелер талқыланды. Бұл елбасының жемқорлықтың алдын алу жұмыстарын жүргізу қажеттігі туралы жолдауда айтқан міндеттерін орай ұйымдастырылып отырған шара. Дөңгелек үстелге мектеп колледж директорлары мен олардың орынбасарларын шақырып отырмыз. Білім беру саласында жемқорлықтың алдын алу бағытындағы жұмыстар өте жақсы жүргізіліп келеді деп ойлаймын. Сондықтан біз бұл жұмысты тоқтатпай ең алдымен білім беру мекемелерінің басшыларына бұл мәселенің қаншалықты маңызды екенін жеткізсек, олар өз кезегінде педагогикалық қызметкерлерге жеткізетін болады.
Бүгіндер мектептерде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатында адал ұрпақ клубтары жұмыс жасайды. 4000-ға жуық мектеп оқушысы аталмыш клубтарға мүшелік етеді. Дөңгелек үстелге келген білім саласының мамандары оқушылар мен студенттердің арасында жемқорлыққа қарсы күрес жүргізу жұмыстарының маңыздылығына тоқталып, білім беру мекемелерінде оңтайлы жұмыс жүргізу тәсілдерін талқылады. Айгерім Бекмағамбетова, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат. Үйден шықпай-ақ мемлекеттік қызмет түрін дереу алуға мүмкіндік бар. Нақтырақ айтсақ, Көкшетау қалалық халыққа қызмет көрсету орталығы мен мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қызметкерлері электронды үкіметтің артықшылықтары туралы дәріс өткізді. Жиынға Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің студенттері қатысты. Мемлекет басшысы өзінің жыл сайынғы жолдауында әкімшілік кедергілерді алып тастау мемлекеттік қызметтерді көрсету уақытын қысқарту қажеттігі жайлы айтып келеді. Облыстық мемлекеттік органдар мемлекеттік қызметтердің сапасын жақсартып, оны электронды форматқа аудару жұмыстарын жүргізуде. Наше мероприятие проводится в рамках обучения. Біздің бүгінгі іс-шарамыз студенттерді электронды үкімет ЕГОП порталында жұмысын жүргізуді үйретуді көздейді. Бұл бүгінгі күні ыңғайлы қол жетімді әрі қолданушылардың уақытын үнемдейді. Барлығымыз білеміз, қызмет көрсетуші мен қызмет алушының арасындағы тікелей байланысты болдырмау сыбайлас жемқорлықты жоюдың негізі болып табылады. Үйден шықпай-ақ мемлекеттік қызмет түрін дереу алуға мүмкіндік бар. ЕГОВ электрондық үкімет порталынан кез келген ақпаратты ала аласыз. Мысалы, жылжымайтын мүлік мекенжайын немесе баланың туылуы жайлы тіркеуді, айыппұлдарды немесе коммуналдық қызметтерді. Ол үшін өз ұялы телефоныңызға ЕГОВ мобильді қосымшасын жүктесеңіз болғаны. На сегодняшней лекции мы узнали очень. Бүгінгі дәрісте портал туралы көптеген пайдалы ақпарат алдық. Біз қазіргі дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз. Сіз қосымшаны өз ұялы телефоныңызға жүктеп алып, айыппұлдар мен жылжымайтын мүлік жайлы және баланың туылуына қажетті сұранымдар жайлы ақпарат ала аласыз. Бұл уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Айта кетейік, халыққа қызмет көрсету орталығында өзін өзі басқару органдары бар. Мұнда кез келген адам ЕГОВ порталындағы арнайы нұсқаушының басшылығымен жұмыс істей алады. Мәселен, 2017 жылы облыста 6,5 миллионға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның 4,5 миллионы электронды түрде. Балауса Жақсыбай, Әсел Тұрар, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат. Ақмола облысы бойынша төтенше жағдайлар департаментінің жоспарлы тексеру жұмыстары 3 есе қысқартылған. Бұл туралы ақмолалық құтқарушылар өткізген баспасөз мәслихатында мәлім болды. Сондай-ақ жиында мемлекеттік өрт бақылауы, азаматтық қорғаныс және өзге де мемлекеттік қызмет саласындағы тексерулерді жүзеге асырудың реті түсіндірілді. Соңғы 5 жылда республика бойынша жеке кәсіпкерлік субъектілерінің ісіне мемлекеттің қатысуын шектеуге орай бірқатар шаруалар атқарылған. Мәселен, өңірде 2014 жылы 1658 нысан жоспарлы тексерістен өткен болса, 2017 жылы небәрі 523 тексеру жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде 3000-нан астам өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзушылығы анықталған. Айта кетейік, мемлекеттік өрт бақылауын жүзеге асыруда кәсіпкерлік кодексінің ережелері қолданылады. 2015 жылдан бастап бақылау және тексерудің жаңа әдістемесі енгізілді. Мүлтіксіз бақылау принциптеріне бағытталған. Қазақстан Республикасының шекарасында тексерістен өткізетін субъектілерді бақылау мен тексеру тек бір ғана құжатпен, яғни Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексімен реттеледі. Сонымен қатар кездесуде мемлекеттік қызмет түрлерін электрондық үкімет порталы арқылы алудың артықшылықтары айтылды. Электрондық үкімет құру елбасының идеясы. Порталдың мақсаты жедел түрде қызмет көрсету. Бұрындары бір ғана қызмет түрін пайдалану үшін толған мекемелердің табалдырығын тоздыруға мәжбүр болсақ, бүгінгі күні электрондық үкімет жобасының арқасында ол заман келмеске кетті. Енді кез келген азамат үйде отырып-ақ электрондық цифрлық қолтаңбасыз 30 түрлі мемлекеттік қызмет түрін ала алады. Мониторинг нәтижесіне сәйкес мемлекеттік қызмет түрінің ең тиімдісі электронды түрі болып отыр. Мәселен, 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап электрондық үкімет порталында ұялы телефон нөміріне жолдаған бір реттік пароль енгізу арқылы электрондық цифрлық қолтаңбасыз 30 қызмет түрін алу мүмкіндігі пайда болды. Сандарға келер болсақ, 2016 жылы 2 миллионнан артық қызмет түрі көрсетілсе, былтыр 2 есе, яғни 4,761,841 қызмет электронды түрде көрсетілді. Мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алу елбасының биылғы жылғы жолдау аясында қолға алынып отыр. Маңызды құжатта мемлекеттік қызмет көрсетуді оңтайландыру бойынша жаңа міндеттер қойылған болатын. Гүлмира Аманбаева, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Жаңалықтар легі әзірге осы, келесі кезекте күн жақсы.